Армысыздар, бұл әйгілі Жаркент Арасан медициналық сауықтыру кешені еліміздегі ең бірегей демалыс орнының бірі. Бұдан бөлек мұнда демалудан басқа емделуге болатын типажай, жер астынан шығып жатқан табиғи радон суы өте пайдалы. Бұл еліміздегі осы радон суы жер астынан тікелей шығып жатқан жалғыз бірегей типажай. Демалыс орны типажай сондай өте керемет, аурасы да өте әдемі, таза, барлық демалуға жалпы барлық қызмет көрсетілген, барлық сіз қалаған қызметтің барлығы бар. Біз жалпы бұнда қалай демалуға болады, қандай адамдар демалуға болады деген сияқты бөлмелері, бағасы, жалпы көрсететін қызметтер туралы сіздерге көрсетеміз. Бұл жердің бағасы да қолжетімді. Ең төменгі 2 адамға арналған бөлме 10 мың теңгеден басталса, ең қымбаты 30 мың теңгеге дейін жетеді. Бірақ ішінде барлық сізге қажетті мүмкіндіктің барлығы қарастырылған. Қысқасы, демалыңыз келіңіз төменде көрсетілген телефон номеріне немесе Инстаграмға жазып, алдын ала жатын орындарыңызды брондап қоюыңыз қажет. Кітапханасы бар, отыратын, демалатын орындары бар. Мынау бас ғимараттың кіреберісі. Ол жерде тіпті жеке дәріханасы да бар. Каспий Голдтан төлеуге ыңғайлы етіп жасап қойған. УЗИ қызметі бар. Бұл жерде ақыл емдердің бағалары жазылған. Жаркент Арасанның брон номері алдын ала жазылып қоясыздар. Бронға ақша төлемейсіздер. Ақша төлеу қолма-қол тек осы жерде. Тіпті бұл жерде Каспий Голдпен төлеуге де болмайды, тек қана қолма-қол, иә? Қолма-қол. Бір ескертер жайт, егер келетін болсаңыз, бір апта бұрын алдын ала жазылып брондап қойған дұрыс ең. Дұрыс. Екінші корпус. Бұл жатын орын. Мынау бізде екінші корпус бар. Бұл екінші корпусымыз. Екінші корпус, иә? Екінші корпус. Бұнда қанша адам жатады? Бұнда 100 адам жатады. 100 адам бар. 105 адам бар. Екінші корпус. 14 бұл отбасылық бөлме, иә? Екі кісіге арналған, бағасы 12 теңге барлық условиясы бар. Ішінде керемет екен. Міне, типажайдың іші толықтай камера, қауіпсіздік сақталған. Жан-жағы толық қоршалған, балалардың ойнауына барлық мүмкіндік жасалған, қолайлы. Бұл 55 адамға арналған жатын орын.
Мына коридору, жарыктандыруу, тазалыгы өтө керемет. Бунда Wi-Fi карастырылган, номери менен жоопту адамдын аты-жөнүн толук акпарат берилип турат. Мына Wi-Fi номери, пароль менен толук көрсөтүлдү. Мына 15 000 теңгелик эки адамга арналган бөлмө. Толук жабдык бар, теледидар, Wi-Fi, кийим өлгөш. Мындай үлкөн туш кабинкасы. Барлык мүмкүндүк карастырылган. Шкаф мен кыскасы уайымсыз демалууга барлык жагдай жасалган. Бул люкс бөлмөнүн коридору. Жарык, бунда да Wi-Fi. Мине. Барлык условияда. Люкс бөлмө. Холодильник. 18 000 теңге, э? Холодильник бар. Холодильник бар. Суу менен болуп калат. Көрдүңүз ба? Эки адамга арналган. Бөлмө. Шкафы. Туш кабинасы. Барлык жагдай жасалган. Каза, жарык. Мине эмгечилердин тамак ишетин орну 300'den астам адам бир жолда тамак ише алады. Кадимгидей тойкана сыякты үлкөн, кең, таза. Мине казыр абет убакты. Бул биздин асханабыз. Асхана 320 орундук. Асханага тартибы эми келген демалыштарга 5 убакыт тамак беребиз. Эртеңгисин 8:30, түштө 1:30, саат 5:00 күндүк тамагыбыз, 7:00 кечк тамагыбыз, 9:00 айран беребиз. Одан башка тамактан башка жаңа диеталык тамак, ден соолуктарына байланышты диета тамагын беребиз. Онун ичинде 9-чу сахарын диабеттерге, 5-чи диетага, диет сестра поварлар аларга жеке тамак дайындайт онун барлыгын. Эмдүү кабинети деп аталат экен. Келген адамдарды алдым. Бир адам. Кадимгидей аурукана сыякты барлык санитарлык таза сакталган. Мине денеге жагатын батпак. Кыстык ия, кыстык экен. Кадимгидей кыстык экен. Бул батпак кайдан чыгады? Батпакты биз ана кумзунун алабыз. Кумзунда. Эми бунун коспасында эмне бар сонда? Коспасы адамга керектүү барлык элементтер бар. Бул өзүнүн кумзун дегендер бар. Сол жерден абия машина менен алып келеди. Осылай канча убакыт оролуп жатат? 10 мүнөт жатат кейбирлерине мисалы. Бул да сол эмдик касиети жанагы буун ауруларына, оның ішінде жаңағы буын аурулардың ішінде жататындар сол остеохондроз, палеокрит дейді, ревматизм дейді, одан кейін жаңағы тұз байланған жерлеріне, тағы да басқа көп ауруларға емдік қасиеті өте жоғары. Остеохондроз, артроз, невроз ауруларына қарсы пайдалы көмектеседі. Бұл шаркі дұршы 5 метр қашықтықтан атылатын гидромассаж. Яғни су қысыммен былай тұрғызып қойып мына жаққа, иә?
Мына жерге адам турат сонда, э? Бунда адам турады. А бул суунун эрекшелиги эмне сонда? Бул радон суу. Радон суу. Буган кандай адам ауратын адамдар эмнеге болот? Остеохондроз, невроз, депрессия. Күнүнө канча убакыт эмделет бул кишилер? Күнүнө 3 мүнөттөн жасалатын суу. 3 мүнөттөн, э? Бул суу жылуу, э? Э, жылуу суу. Хорошо. Бул биздин парафин кабинетибиз. Парафиндин асери мынакей. Осындай пешке салып, алдымен парафинди кайнатып, кыздырабыз. Ondan kiyin marlevoy bu jagatın. Sonra kiyin adamlar da nazachenie beledi vrachtar. Sonra nazachenie karıp, kay jerin jagatın mestralar özleri parafinmen oraydı. Köptegen aurularga em boladı. Себеби мынадай ауруларга жаңагы аяк кол ауратын артроз дейбиз, полиартрит дейбиз, ревматизм дейбиз, туз байланган артроз дейбиз. Сондай ауруларга көп касиети бар. Бул парафин парафинмен эмдейт. Парафин бул коспасы кандай сонда? Парафин бул коспасы негизинде бул нефти продукты. Бунун ичинде адамга керектүү көп заттар бар. Бул жерде радон суу менен эмдейтин жер. Мына осындай жеке-жеке үлкен ваннолар бар. Радон суумен эмдеу деген эмдик касиети. Буда эмдик касиети жогору. Радон дегенimiz ол ичинде мисалы альфа-салиси бар адамда эмдейт. Кардай химиялык элементтерден турат. Жаңа бул да сол калган жерлерин жаңа салия аркылуу чыгарып отурат. Эмдик касиети өтө жогору. Уун ауруларына жаңа ревматизм деген палиатрит деген жүрөк ауруларына жүрөк түшкүндө. Сонан кийин жаңагы кожный заболевание деген жаңа тир ауруларына, әйелдердин жана жыныс ауруларына кейбир әйелдерге өтө касиети бар. Эмдик касиети өтө жогору радон суубуз. Суунун температурасы канча? Суунун температурасы бул эч убакта кыздырбайбыз. Өзү жерден насоспен солай чыгып отурат. 36-37 градус. Калыпта, э? Бир калыпта. Бир калыпта температура. Бул кабинетте ар түрлүү аппараттар бар. Мисалы жаңагы УФО дейбиз, тубус кварц дейбиз. Суук деген адамдар мурундарына, кулактарына ток коебуз, тамактарына. Сонун кийин электрофорез деген, ДДТ деген аппараттарыбыз бар. Магнитотерапия деген аппаратыбыз, бул да сол эмдик касиети өтө жогору, врачтардын нускабы менен берилетин физикалык эмдик касиети жогору аппараттар. Бул бас ғимараттың іші, бұнда да емдеу кабинеттері бар. Фитобошканың қазақшасы не? Бұл жерде тұзды шақтағым кіре, иә? Фитобошка. Фитобошка мен екен. Фитобошка. Кедровый дейді ғой, шөп. Шөптің бұл емен. Түрлі-түрлі шөптің бұл мен емдеу кабинет. А, бұның ішінде отырады, иә, сонда? А, мына шөп. Мына шөптердің қоспасымен емдейсіздер ғой? Қоспасы мен неше түрлі шөптер бар. Открыт, да? Бул да буун ауруларга сонун врач айтат. Керемет чөптүн иши чыгып турчу. Буда канча убакыт отурат адам сонда? 20 минут. 20 минут, э? Кандай ауру менен ауыратындар? Суставы, мында суу куюп коесуздар, отурат мында. Пар просто. Пар, э, кадимкидей. Керемет. Не бунда дәрілер. Бұл жер тұзды үңгір шахтасы дейді. Ну, тұз ба сонда қабырғадағылар? Мына бәрі тұз, иә? Тұз. Бұл неге пайдалы бұл? Тыныс алу жүйесі. Тыныс алу жүйесіне, бронхиттерге, пневмонияға жаңағы. Бұл табиғи осы. Ауруларға. Шыстық қой. Ол ауруларға. Галактоль тұзын шашат. Тұзды шашат, содан кейін бұлар включать етеді. Өзінің белгілі минуты бар, ішіне музыка қосып қояды, демалып отырады. Жарты сағат. Так, тұз осы жерден шашыла ма? Иә, аппараттан шашыла. Тұздар. Бұл сонда қабырғаға жабысып тұра ма? Қалай бұл қабырғада тұрған тұздар? Бұны тұзды ішіне шашады дағы бұлар включает. Сонан кейін демалушыларға креслоға отырады спокойно. Одан кейін барып жарты сағат отырады, ішіне музыка ойнап тұрады. Демалады, сол әсер етеді. Тұз денеге? Денеге әсер етеді де сол. Сіңіп ериді ма бұл сонда? Ериді. Міне тұз. Кәдімгі тұз.
Бул туз кайдан келет сонда? Мына туз Петербургтан келет. Петербургтан. Керемет. Bunlar bunda ağaçlardan tek çıt oramaldardan görüş edik. Soğuk kezde betperde baylap koyatınlar da gördük. Belkin bu koronavirüsü toxtap burungu bebit künge oralsaq degen jurttın tilegi şığar dep oyladım. Şını kerek barşamız sonday tilemiz. Kezindegi Kenges odağı kezindegi dükken жазу сол қалып сақталған. Бірақ бұнда демалушылар өздеріне қажеттінің бәрін табады. 45 жыл сауда жасадыңыз осы жерде, иә? 44 жыл. Жеркент арасында дүкен, караоке бар. 24 сағаттық терминал, тапсырыспен тамақ істейтін асхана, демалыс орындары, барлығы бар. Ең бастысы келіп емделушілер, демалушылар бұл жерде қызметіне риза. Жаркент арасынан Чипажайдан келген тұрғын ең бірінші сізге жолығады, иә? Маған кіреді, иә. Дежурный фельдшер мен болам. Давлениесін өлшеп, температурасын өлшеп, ауруларын сұраймын. Потом главный врачқа, бас дәрігерге жіберемін. А ары қарай емдеуді жаңағы тату тағайындауды бас дәрігер. Бас дәрігер тағайындайды. Жақсы. Бұл ашылуынан ақ бұл санаторий кардиологический, жүрек тамыры ауруларды емдейтін санаторий болып ашылған. Оның қасиеті қалай деп елдер сұрайды. Қасиеті оның өте жоғарыда. Неге десеңіздер, бұл жердің астында уран деген сол элемент, или уран деген руда бір ыстық сумен кездеседі. Екеуі реакцияға түседі. Реакцияға түскеннен кейін урандыңкі бір құрамы, короткожуушый изотоп дейді, газ сияқты бөлініп шығады. Ол газ сияқты элемент бөлініп шыққаннан кейін ол барады да, бірақ көп өмір сүрмейді ол. Неге десең, газ секунд өмір сүрады, бірақ оның қалдығы адамдың денесінде қалып қалады. Орысша айтқанда порох кожи дейді, тесіктерінде қалып қалады. Сонан кейін оның арға қарай әсері бір сағатқа дейін ұзарады. Соның өзі ондай судың жоқ екенін білдіреді да. Бізде дүние бұрынғы совет үкімет кезінде, совет үкімет сөзінде осындай табиғи уран радоновый су деген өте аз кездесетін нәрсе болады. Соның біреуі осы біздікі Жаркент арасан. Екіншісі қырғыздарда Жетіөгіз деген жерінде, үшіншісі Россияда Белокуриха деген. Басқа жерлерде ондай табиғи радон кездеспейді. Кейбір жерлерде радон қолданады дейді, ол қолданатын радон порошковый радон, оны сумен неғылады да араластырады, содан кейін адамдарға береді. Табиғи сумен порошковый радон екі түрлі нәрсе де. Натуральный дегенмен искусственный деген сияқты. Енді біз қандай ауруларды емдейміз? Біздің арылатын емделеріміз бізде аурудан бөлек біздің басында айтылған нәрсе бұл кардиологический нәрселер. Кардиологический болғаннан кейін біз жүрек тамыр ауруларды емдейміз. Бірінші.
Sondan yine ikinci orunda apor divigitel degen ya da ayak kol süyek ağrılar deyim deydi. Sonun siyakta biz emdemeyetin ауру жоқ деуге де болады. Соң үшін біз оны айтпай-ақ не үшін болмайды дегенді айтсақ болады. Бізде туберкулезбен ауырған. Туберкулез болғанда да вақыт өтіп кеткен туберкулезге ауру, каверназный туберкулез дейді де, туберкулездің түскен жерлері жеп кеткеннен іш толып қалады да, сол еріп кетеді де, соң қан кетуі мүмкін. Соң үшін туберкулез ауырлар болмайды. Сонан бүйрек ауру, бүйрек болғанда да бүйректің давлениесі көтерілсе болмайды. Неге десеңіздер, мына сәулегі бүйректікі клеткасы жарамсыз. Сол болмайды. Сонан бас кетіп қалған рухани ауруларға болмайды, рухани ауруларға болмайды. Сонан анау екі қабат адамдарға болмайды. Сонан сол көп емес, көп ауыз. Қалған ауруларға бәрі болады. Жас балаларға болмайды, там жас өсімдерге болмайды. Неге десеңіздер, сүйегі қатпады деген сөз бар ғой, сүйек қатпаса болмайды. Неге десеңіз, сүйектің бастарына әсері дұрыс болмай қалады. Басқа барлық ауруларға болады. Емдегенде енді қазіргі кезде енді бұл жеке санаторий ғой, бұның иесі бар. Соның үшін бұл жерде көп нәрселерді біз мүмкіншілігіміз барынша неге бесплатно деген қалды? Тегін емдейміз. Ол тегін болғанда оған кіретін ең кіретін нәрсе ол су. Сумен емдеген деген. Сонан батпақ, парафин, физолечение, сонан әртүрлі емдеріміз бар, олар тегін. Енді бір екі үш еміміз енді ақшаға ақылы емделеріміз бар. Ол неге десеңіздер, олар көбісі келіп осы жерге арендаға алып істеп жатқан адамдар бар да, массажистер, уқалау, олар ақшаға. Сонан кейін фитобочка дейді, фитобочка деген қалай перевод жасайды білмеймін. Фитобочка айта беріңіз. Фитобочкамен емдейтін аурулар. Сонан кейін ине салу. Сонан кейін соленый шахта деген тұзды шахта сондай нелер бар, олар ақты да, ақ төлеу ақы алады. Келуден бұрын енді барлық жерге қай жерге барып емделмесе де олар врачтың алдынан өту керек қой. Врачтың алдынан өту керек. Бұл бұрын совет үкімет кезінде біз 24 күн емдейтінбіз. Неге десең, сондай болатын. Бізде онда 120 орындық болса, сонда жылына 12 рет келіп кететін. Қазіргі кезде енді адамдардың өздерінің жағдайларына байланысты, жұмыстарына байланысты, ақына байланысты төлейтін көп адамдар онда келе алмайды да. Келе алмайды да, 7 күнге, 3 күнге менің ойым, как врач сияқты айтатын ойым, ондай келуге вообще дұрыс емес. Неге десеңіз, ол ауруды қозғауы мүмкін ғой. Қозғағаннан кейін олар кетеді да, үйіне барғаннан кейін бізге жаққан жоқ, андай мындай деп басқа емдерді алып өздерге зиян жасайды. Соның үшін мүмкіншілік болса, менің айтатыным, күзде 10 күн, көктемде 10 күн келу керек. 10 мен 10 қосылса 20 болады, сонда 20 өзі біздің медицина бойынша бір курс болып есептенеді. Соның үшін адам дегендің өзі бір табиғаттың бір бөлігіміз ғой. Соның үшін табиғат қалай өзгерсе, адам да солай өзгереді, күзде, көктемде. Соның үшін көп хронический аурулар күзде, көктемде күшіне кіреді. Соның үшін мүмкіншілік болса, сондай ауырып жатқан адамдар болса, емделгісі келсе, күзде, көктемде келу керек. А демаламыз, көреміз, кетеміз дегендер болса, бізде оздоровительный профилактический лечение дейді, өзіміз денсаулығын сақтаймыз деген адамдар болса, олар қай уақытта болса да келуге болады.